Шардара ауданында шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға арналған дөңгелек үстел мәжілісі болып өтті. Онда ауданның табысты кәсіпкерлері бас қосып, кейбір істі еңсеруде бірлескен жобаның маңызды екенін айтты. Кім қай бағытта қолдауға әзір? Келесі бейнематериалда толығырақ. Шардара қаласында ет сүт өңдейтін кәсіпорындар ашу жиын қатысушыларын толғандырған маңызды жобалардың бірі. Егер ол іске асса, қаланың әлеуеті артып, тұрғындар арасында жұмыссыздық азаяды. Осылай деген кәсіпкерлер бір-бірімен озық тәжірибелерімен алмасып, бірлескен бизнес құру бойынша кеңесті. Екінші мақсатымыз жаңадан бізде дүкендер, кафелер, дәмханалар, өзге де кәсіпкерлік мақсаттағы нысандар ашылып жатады. Көп ұзамай жабылады, немесе басшысы ауысады, осылай-осылай жағдайлар болып жатады. Сондықтан мүмкін ондай кәсіпке орындарды ашау берудің қажет жоқ шар деп үлкен кәсіпкерлерден ақыл кеңес сұрағанымыз бар. Шардара қаласында биылдың өзінде жалпы құны 620 миллион теңге болатын бюджеттік емес инвестиция тартылған. 38 нысан бой көтеріп, 197 адам жұмыспен қамтылды. Атап айтқанда балық өңдеу зауыты, сауда орталығы, медициналық орталық, мейрамхана, кіші жабық стадион, дәмхана, автожу орындары ашылып, ел игілігіне берілді. Шардара қаласының ұйымдастырып отқан әкімшілігінің бүгінгі жиынына үлкен разымыз. Ол көп-көп сіздерге рахмет, осындай жиындарды ұйымдастырып, халыққа, кәсіпкерлерге көп нәрсе үйретіп отқандарыңызға. Бизнестің жоспарлауы бойынша біз 2015 жылы шағын несие алдық, несие алып, сол өндірісімізге керекті құрал жабдықтар алдық. 2016 жылы тағы да несие алып, сол өндірісімізді одан ары дамытып, жоғарылатып келе жатырмыз. Осылайша еңбекпен есеген шардаралық кәсіпкерлер алдағы уақытта ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына еселі үлес қосуға уағдаласты. Шардар ауданынан Ақмарал Көпжасарова, Айжан Аширхан, Ербол Мақашев, оңтүстік ақпарат.